Армысыздар, армысыздар ардақты ағайын. Қадырменді киберспортқа жанкүйер ететін көрермендер. Титанта Пролига додасы 28-ші тур. Екінші ойын күні сіздер назарларыңызда. Және өте қызықты кездесумен басталайын деп тұр. Равшан Бабаев назарларыңызда. Артур Малининмен күш сынасады. Кеше білесіздер, 3-ші орында келе жатқан Алмас Қасымжанов ұпайдан шашау шығарған болатын. Алмас Қасымжанов тең ойнады өзінің кездесуін 4-4 есебімен Елдар Күлішманов пен етшіғыс түскенеді. Енді бүгінгі кездесуде Лондонның Арсенал тізгінін ұстаған Равшан Бабаев Пари Сен-Жермен командасынан толық ұшыпай алатын болса, онда 3-ші орынға көтеріледі. Сонымен кездесуде басталды. Тимоти Вея назарларыңызға Неймарға қалдырып отыр. Енді бұл кездесуде фавориттің кім екенін айтпаса да өздеріңіз түсініп отырған шығарсыздар. Қазір Алмас Қасымжановтың еншісінде 50 ұпай бар, Равшан Бабаевта 48. Егер бүгінгі кездесуде жеңіске жететін болса Равшан, онда 3-ші орынға шығады. Артур Малинин болса 8-ші сатыға жайғасқан, еншісінде 39 ұпай бар. Енді бұл жігіттің 3-ші орынға таласуы екі талай. Міне қазір Равшанның шабуылы соққыда жасалған еді, алайда қақпашы Альфонс Ариола өз орнында, және ПСЖ командасы өзінің жаңа бір шабуылын бастап көрмек. Хатем Бен Арфа Галлардиниға қалдырып отыр. Леван Курзава орталық алаңда ойнап жатыр. Адриан Рабьо Томас Мюнерге қалдырған еді, алайда осы жерден ПСЖ-ның шабуылы аяқталды. Енді Александр Лаказет Арсеналдың жаңа бір шабуылын бастап көретін болады. Арон Рэмзиға қалдырды. Генрих Мхитарян, Мухаммед Эль-Нени, Саят Калашинац, немесе Каласинак деп айтсаңыздар да болады. Обамьянг, айбаланға сырылған пас, және есеп ашылды ардақты ағайын. Генрих Мхитарянның голының арқасында қазір Равшан Бабаев 1-0 есебімен алға шықты, және Талдықорған қаласының намысын қорғайтын киберспортшы 3-ші орынға көтеріліп отыр. Енді біз онлайн турнирлік таблицаны айтып отырмыз. Ардақты ағайын, сіздердің назарларыңызға егер қазір ПСЖ командасы Тараз басын теңестіретін болса, немесе ұпай алып кететін болса, жеңіп кететін болса, онда Равшан Бабаев қайтадан 4-ші сатыға төмендеп қалады. Неймар Адриан Рабиоға қалдырып отыр. Тома Мюнье назарларыңызда. Килиан Мбаппеге шығарған еді, алайда франциялық жас талантты ойыншыдан допты қарсыластар алып қойды. Аут Арсеналдың пайдасына. Мбаппе кішігірім жарақат алған екен, дегенмен қазір алдағы уақытта жүгіріп бұл жарақатынан айығып кететін шығар деген сенімдеміз. Эль-Нени Дени Уэлбекке қалдырып отыр. Уэлбек айбалаңына да кірді. Пас, алайда Тиаго Сильва бұл пасты оқып қойды. Екінші лекпен шабуыл Эль-Нени қайтатан, алайда Эль-Ненидің бұл жолғы пасын Тома Мюнье қайтарып үлгерген екен. Неймар Бен Арфаға тастады. Хатем қазір қателесіп қалуға шақ қалған еді. Тимоти Вея, Килиан Мбаппе, Хатем Бен Арфаның соққысы, алайда Мухаммед Эль-Ненидің аяғына тиген допты Петр Чех оп-оңай өзінің бақылауына, өзінің уысына ала білді. Саят Калашинац Эль-Нени Генрих Мхитарянға қалдырып отыр. Және грекиялық Маврофанас деген қорғаушыны да бүгін Равшан Бабаев негізгі орталық қорғаушы ретінде тағы алаңға шығарып отыр екен. Арон Рэмзи бүгін Арон гол соқпай ақ қойса екен деген үміттеміз. Енді қалжын қадірмен көрермендер, өйткені шынайы өмірде Арон гол соқса міндетті түрде ертесіне әлемдегі ең бір танымал тұлғалар бақилық болып жататын еді. Осындай мәлімет те, осындай дерек те бар негізі Арон Рэмзиге қатысты. Джонатан Кьялериға қарсы қазір ойын ережесі бұзылған екен, және
Paris Saint-Germain командасы, нақтырақ айтатын болсақ, Неймар осы жерден айып соққысын орындайды. Хатем Бен-Арфа сіздер назарларыңызда болған Paris Saint-Germain командасы сапында өткен маусымда алаңға бірде-бір минут шықпай Франция чемпионы атанған жігіт. Сонымен айып соққысы енді бұл жерде қақпаға тура соққы жасай салуы екі талай. Хатем Бен-Арфа Кейлиан Мбаппені қасына шақырып алды. Сондықтан да қазір енді осы үш ойыншымен допты ойнатады деген еді қалайда Бен-Арфа мен соққы жасады. Бірақ Петр Чех өз орнында. Александр Лаказет 180-мен қазір оң қапталмен ұшып келе жатқанын көріп отырмыз. Оған қарсы Тиаго Сильва әдемі қорғана білді. Неймар орталық алаңға Бен-Арфаға, алайда бұл жерде Мухаммед Эл-Нени ойын ережесін бұзған екен. Жылдам ғана ПСЖ ойыншылары допты қайтадан матчқа кіргізіп үлгерді. Оң қапталмен Килиан Мбаппе, Тимоти Вейя қасырған пас сәтсіздеу. Арон Рэмзи оңға қарай шығарып отыр. Бұл жерде Эктор Беллерин испаниялық жас қорғаушы ойнап жатыр. Арон Рэмзи қайтадан Эл-Нени, Тома Мюне тағда қалдырды. Орталық алаңмен шабуыл. Хатем Бен-Арфа Килиан Мбаппені қайтадан ойынға қосып отыр, бірақ осы жерден париждік команданың шабуылы аяқталды. Что ж, здравствуйте, дорогие друзья, дорогие любители киберфутбола. Второй игровой день 28-го тура Сетанта Pro League. И Равшан Бабаев, Артур Маринин открывают второй игровой день. 1-0 впереди Равшан Бабаев. Равшану сегодня просто необходима победа, так как... И 2-0! Это Пьер Америк Абамиян. Ну или, как говорил Равшан Бабаев, Аубамиян. Так правильно произносить, но трудновато, а? Поэтому по привычке Абамиян. 2-0. Увеличивает свое преимущество Равшан Бабаев. Ну и, собственно, не дал мне договорить. Вчера основной конкурент за третье место Равшана Бабаева Алмаз Касымжанов потерял очки. В матче против Ильдара Кучманова сыграл он 4-4. И Равшану Бабаеву сегодня в матче против Артура Маринина нужно побеждать для того, чтобы, собственно, на третье место и выходить. Я думаю, такой шанс Равшан Бабаев не упустит. Тем более, ведя уже в счете с счетом 2-0. Лаказет не получил своего удара Равшана Бабаева. И свободный удар будет вводить Альфонсо Ариоля. Смотрим еще раз. Вот Артур Маринин в последних матчах, да, очень сильно нас удивляет. И... я думал, конечно, Равшан Бабаев будет посложнее. Пока по ходу первого тайма особого сопротивления от Артура Маринина мы не видим. Может, сейчас. Неймар идет по флангу, пас в центр. Бен-Арфа, лонгшот! И Чех на месте. Ну вот. И Равшан Бабаев отоборонялся. Хороший удар получился у Хатема Бен-Арфа и... голкипер Арсенала выручает Равшана Бабаева. Неймар отправляется подавать угловой. Будет разыгрывать, скорее всего. Либо подача в район на ближнюю штангу. Да, на Тимоти Вья. Но здесь Эль-Нини здорово сыграл. И, скорее всего, сейчас уже просвистит свисток на перерыв Эль-Нини. Уэлбэк. И все. Да. Свистит арбитр встречи. Перерыв. Дорогие друзья, у нас в матче между Равшаном Бабаевым и Артуром Малининым. Никуда не переключайтесь, через минуту мы продолжим.
Равшан Бабаев және Артур Малинин арасындағы кездесудің екінші таймы әзірше есеп 2-0 талдықорғандық киберспортшының пайдасына және Равшан Бабаевты біз бұған дейінгі эфирлерде де айтқан едік. Өте тәжірибелі киберспортшы, талай додаларда бағын сынаған деп айттық және өзінің тәжірибесінің арқасында қазір Париж Сен-Жермен командасына, яғни Артур Малининға ешқандай шабуыл жасауға мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Орталық алаңға тастап отыр Арон Рэмзи, бұл жерде тағы да ортаға тастадым Хитариан соққы және қақпадан қисық кетті бұл соққы. Не бейне қайталауы, Дэнни Уэлбек тура Генрих Мхитарянның аяғына допты қойып берген еді, салып берген еді. Алайда армениялық аяқ допшының тепкен добы қақпадан шамалы қиыс кетті. Және Альфонс Ариола допты ойынға қайтадан қосатын болады. Орталық алаңдағы әудегі талас. Мбаппе Неймарға тастаған, қайтадан Мбаппе осы жерден соққы жасауға да болады, жасалды да, алайда Петр Чехтің қолынан табылды доп. Қорғаушыға тиіп ұшқан доп еді, қиын болды. Бірақ Чехия құрамасының бұрынғы қақпашысы, қазір білесіздер, Чехия құрама, ұлттық құрамасы сапында Петр Чех өнер көрсетпейді. Бұл допты қайтарып үлгерді енді Пари Сен-Жерменнің жаңа шабуылы. Хатем Бен Арфа, Адриан Рабиоға қалдырып отыр. Неймар әдемі пас орталық алаңға. Кальяри допты өзінің ырқына көндіре алған жоқ. Мұхаммед Әл-Нени Мысыр құрамасының Мұхаммед Салахтан кейінгі жұлдызы. Қазір Пьер-Эмерик Обамянгтың жолына асырылған пас еді, алайда қорғаушылар өз орнында. Тиаго Сильва, Тома Муне, Хатем Бен Арфаға қалдырып отыр. Тимати Вея. Бұл жігіт туралы да біз сіздерге бұған дейінгі эфирлер барысында айтқан едік. Либерияның қазіргі президенті, бұрынғы Миланның футболшысы, шабуылшысы, алтын доптың иегері, сол атақты Джордж Веяның олы, қазіргі уақытта осы ПСЖ командасының академиясында өнер көрсетеді. Неймардың соққысы, алайда Петр Чех тағы да бұл қауіптің бетін қайтарып отыр. Және Чех бірден допты ойынға қосты. Саят Калашинец, Эл-Нени, Дэнни Уэлбекті ойынға араластырып отыр. Қайтадан Мұхаммед Эл-Нени, қайтадан Калашинец орталық алаңмен ойнап жатқанын көріп отырсыздар. Арон Рэмзи, оңға қарай Эктор Беллерин бар. Алайда Беллерин бұл жерде доптан айырылып қалды. Неймар солға қарай, Тимати Вея, қайтадан Неймар және есеп айырмасы қысқарды. 1-2. Бразилия құрамасының капитаны әрі шабуылшысы Неймардың соққан голының арқасында қазір Пари Сен-Жермен командасы есептегі айырманы қысқартып отыр. Жер бауырлата тепкен әдемі соққы еді және бұл соққыны Петр Чех қайтара алмады. Ну вот на 67-й минуте Артур Малинин возвращает интригу в наш матч. Будет интересно посмотреть, сможет ли Артур Малинин выручить Алмаса Касымжанова и отобрать очки у Равшана Бабаева. Вот совсем недавно приходили к нам в гости Равшан Бабаев и Алмаз Касымжанов. И Равшан Бабаев у нас в программе Станта Pro League Review, которая, кстати, была в понедельник на нашем телеканале. Если вы не видели, то Равшан Бабаев очень лестно отзывался о Алмазе Касымжанове. Какой момент! Момент. Дэнни Уэлбек пробивал. И паузу берет. Не увидел кто. Вот у Артура Малинина есть изменения. Неймара убирает с позиции ЦАПа. Туда отправляет Дракслера. И Кунку идет
на позицию ЛП. Ну и всего лишь две замены сделал Артур Малинин. Посмотрим, либо Нкунку, либо Юлиан Дракслер. По мнению Артура, должны сейчас помочь Артуру счет сравнять. Ну, в принципе, у нас еще есть 20 виртуальных минут для того, чтобы убедиться, правильно ли сделал замены Артур Бали. Хороший ли менеджер Артур. Мхитарян, подача! Опасный момент. Сейчас был у Арсенала. Так вот, приходили в гости к нам Равшан Бабаев и Алмаз Касымжанов. Равшан Бабаев очень лестно высказался о Алмазе Касымжанове, о том, что он действительно очень... хороший фифер, и являются они хорошими приятелями, друзьями даже. Ну и по иронии судьбы, собственно, и Равшан Бабаев, и Алмаз Касымжанов сейчас ведут борьбу именно между собой за, как я и говорил, третью позицию. Хотя, дорогие друзья, вчера мы убедились в том, что если сегодня побеждает Равшан Бабаев, он всего лишь отстает на 3 очка от второго места, от Ержана Аманкильды. И нужно Равшану Бабаеву обыгрывать. Ох, а вот это какой баг, да, был сейчас, дорогие друзья. Заметили, как сейчас быстро мяч отлетел. И Артур Малинин, конечно же, сейчас очень сильно расстроился, потому что пас был великолепный, но... ну, бывает так, FIFA 18. Надеюсь, в FIFA 19 таких уже эпизодов не будет. Ну и, собственно... два матча нужно побеждать у Равшана Бабаеву. И надеяться, что Ержан Аманкильды сможет в этих двух матчах дважды проиграть. Только в этом случае Равшан Бабаев может претендовать, а как оказалось, еще и на серебряные медали. Зачем ему бронзовые, да, когда можно взять серебряные? Но это что-то из серии фантастики, потому что Ержан Аманкильды должен проиграть дважды, во что я абсолютно не верю. За все-таки 28 туров, когда я был с нашими фиферами, комментировал все их встречи, пересматривал, собирал топ-5, делал программу, все-таки немного я не говорю, что я начал разбираться, дорогие друзья, не подумайте. Немного начал разбираться. И не думаю, что Ержан Аманкильды дважды проиграет. Следующий матч Ержана против Жанибека Салима. И достаточно Ержану там сыграть в ничью для того, чтобы уже на 100% гарантировать себе второе место. Ну а Равшану Бабаеву, я думаю, и третье место будет очень положительным результатом для представителя Талдыкургана. Потому что Равшан Бабаев, я думаю, заслуживает это. Как и Алмаз Касымжанов, как и Муслим Сагимбаев, даже как и Ильдар Кучманов. Но... видимо, судя по этой встрече, что Равшан Бабаев все-таки сейчас поднимется на третью позицию. Артур Малинин пытается вроде, но никак не получается у него забить второй. И Равшан Бабаев сейчас доведет дело до победного. А может, еще забьет третий? Нет, его бей. Не прошел подкат, очень здорово сделал Артур Малинин. Вот последняя атака Артура Малинина для того, чтобы Алмаза Касымжанова оставить на третьей позиции. Нет. Свистит у нас главный арбитр встречи, дорогие друзья. Равшан Бабаев выходит на третью позицию. Обгоняя Алмаза Касымжанова на одно очко. 57 баллов у Равшана Бабаева и 56 у Алмаза Касымжанова. Ну, все теперь в руках Равшана Бабаева. Побеждая в оставшихся двух матчах. И бронзовые медали уйдут в Талдыкурган. А если еще и Ильжан Аманкильды проиграет дважды, то и серебряный. Тогда это будет очень крутой камбэк от Равшана Бабаева. Круче камбэков, которые мы видели в играх. Тут все-таки медали на кону. Заканчивается у нас первый матч второго игрового дня 28-го тура. Равшан Бабаев одерживает победу над Артуром Малининым со счетом 2-1. Никуда не переключаемся. Впереди нас... ждут еще три матча, где
Встретится еще также Олжас Есентаев и Муслим Сагимбаев.